Облыста қызылша инфекциясы бойынша эпидемиологиялық жағдай бір қалыпты және бақылауда. Ағымдағы жылы қызылшаның 6 жағдайы шаһарда тіркелді. Айта кетейік, өңірде қызылша ауруының соңғы көп тіркелген жағдайы 2019-да болған. 774 жағдай республика көлемінде, оның ішінде облысымызда қызылшаның әрі қарай таралуының алдын алу мақсатында 9 айда 20-29 жастағы адамдар арасында қызылшаға қарсы қосымша иммундау жұмыстары жүргізілді. Жүргізілген екпе жұмыстарының арқасында қызылша ауруы 7-6 есе төмендеген. Ең бағанағы басты аурудың белгілері ол 38-40-қа дейін дене температурасы көтерілуі, көз қызарып, жұтқыншақ ісініп, денеде өртпелер пайда болып, құрғақ жөтел пайда болады. Сондай-сондай симптомдары бар. Енді осы қызылша инфекциясына ең тиімді, ең маңызды күрестің бірі ол иммунопрофилактика болып табылады.